періштелерге деген иман періштелер аллаһтың құлдарының ішіндегі бір жаратылыс аллах оларды нұрдан жаратты және өзіне құлшылық етіп бағыну үшін бар етті олар аллаһты мақтап пәктейді және оның әмірлеріне мойынсұнады аллах тағала былай деді Ла ясун ма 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 Олар аллаһқа мойынсұнбаушылық танытпайды және ол не бұйырса соны орындайды олардың саны өте көп әрі олардың қанша екенін тек аллах тағала ғана біледі періштелерге деген иман наным сенім негіздерінің бір негізі және онсыз адамның иманы жарамды болмайды періштелерге деген иман төрт нәрседен құралады біріншісі олардың бар екенін және олар аллахқа бағынышты жаратылыстардың бір жаратылысы екенін күмәнсіз растау екіншісі олардың ішіндегі құран мен сүннетте

исрафил секілді есімдері бекітілгендердің есімдеріне иман келтіру үшіншісі олардың ішіндегі сипаттары бекітілгендердің сипаттарына мысалы көк жиекті жабатын 600 қанаты бар екеніне иман келтіру төртіншісі олардың ішіндегі істейтін істері туралы құран мен сүннетте хабарланған іс мысалы жәбірейілдін уахи үшін өкілетті өлім періштесі жандарды алу үшін өкілетті исрафил сүр үрлеуге ал микаил жаңбырға өкілетті екеніне иман келтіру олардың ішінде пендені тұрғылықты жерінде және сапарында және барлық жағдайларда қорғауға өкілетті періштелер бар әрі аллах тағала олар жайлы былай әркімнің алды артынан Аллахтың әмірі бойынша өкшелеп қорғаушы періштелер бар періштелердің ішінде аршыны көтеріп жүретіндері жетінші аспандағы бәйтәл мағмур жанданған үйді зиярат ететіндер де бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деген менің алдымнан әл бәйіт әл мағмур тұрғызылды әрі мен жәбірейілден ол туралы сұрадым сонда ол бұл әл бәйіт әл мағмур оған күн сайын жетпіс мың періште құлшылық жасау үшін кіреді де шыққан соң оған ешқашан қайта оралмайды деп жауап берді хадисті бухари және муслим келтірген олардың арасында сондай ақ ардақты хатшылар деп аталатын пенденің амалдарын сақтап олардың жақсыларын да жамандарын да жазатындар да бар ендеше періштелерге деген иманның әртүрлі кемшіліктен сәлемет болуына ұмтыл ал кімде кім аллаһтың періштелерінің әлде біреуіне дұшпан болса сол аллахқа да дұшпан болады аллах тағала былай деді. Мән و و و و мейкалі, инна кім аллахқа оның періштелеріне елшілеріне сондай ақ жәбіриілге мекеелге дұшпан болса онда арасында аллаһ кәпірлерге дұшпан